Ассалаумағалейкум көрермен, Евразия бірінші арнасында басты жаңалықтар. Студияда Саубек Айымбетов. Алдымен бүгін көретіндеріңізге қысқаша тоқталайық. Маңғыстаудағы шетпе жұртын шаңға көміп, таза ауадан кенде қылған кімдер? Мына Қаратау айналған кілем өз бұлақтары бар. Оның астының бәрін бітеп болды. 20 жылдан бері жұртты зарға қақсатқан карьерлердің көшірілетін күні қашан? Халықтың бүкіл сұрақтарына шамамыз келгенше жауап бердік. Маңғыстау облысы Шетпе кентінің тұрғындары таза ауаға зәру. Жергілікті халық ауылды айналай қоршаған карьер жұмыстары кесірінен көк шаңның астында қалып отыр. Күнделікті шиыршық тас өндіру, жарылыс, тию, түсіру мен тасымалдаудан әбден зәрезап болған қараша тіпті көшеге шығудан қалған. 20 жылдан бері айтылып келе жатқан осы бір мәселе әлі оң шешімін таппай келеді. Сол себепті өңір тұрғындары экология және табиғи ресурстар вице-министрімен кездесіп базыналарын жеткізді. Мына Қаратау айналған кілем өз бұлақтары бар. Оның астының бәрін бітеп болды. Қаракөз қарияларым жаңа келіп жатыр. Осы кісілерді айтады қазір. Осы кісілер мендей жасында бастаған шығар сол карьера мәселесін. Шешуін таппай келатыр. Осыған бір атсалысып, дүмпу жарылыс алашаңнан мына халыққа араша сұрап тұрмын. Тұрғындарының талап тілегі карьерлерді алысқа көшіру, бірақ ол оңайға соқпайды. Себебі дайын тұрған инфрақұрылым жоқ. Темір жол, тоқ, су, асфальт сияқты мәселелер шешілмей бизнес шығынға белшесінен батады. Ал оларды толық жабу мүмкін емес. Сондықтан жауаптылар тек экологиялық нормативті бұзған жер қойнауын пайдаланушыларға айыппұл салумен ғана шектелуде. Ал министрліктегілер аталған проблеманы реттеу үшін жұмыстанамыз деді. Халықпен кездесу өткіздік. Халықтың бүкіл сұрақтарына шамамыз келгенше жауап бердік. Олар берген ұсыныстарды біз жаздықта протокол дайындаймыз. Сол протокол бойынша жолдарды іздеймізді. Бүкіл кімнің сұрағы құзыретіне келетін министрліктер соны беріп жібереміз. Сонымен бірге кездесуде мен өзім айттым, парламентке осы сұрақтарды, ұсыныстарды көтеремін. Сол парламенттің ішінде берген ұсыныстарды шешеміз деп ойлаймын.